Достар, сіздермен өз Инстаграмдағы аккаунтыңыздан подписчиктер жинауды үйренейік. Мына көріп тұрсыздар, мынау менің бастапқы бетім, парақшам. Жоғарыда сіздің профильдағы суретіңіз және қасында 3 цифра тұрады. 3 публикация деген ол мынау 3 сурет. 0 подписчик деген менде подписчик жоқ деген сөз. 64 подписка мен жазылған адамдар. Енді біз мына ортадағы санды көбейту үшін бізде мынау үшінші санды жинауымыз керек. Оны қалай жасаймыз? Төменге түсеміз. Бізде 5 иконка көріп тұрсыздар, иә, астында. Осы жердегі мына екінші иконка табуда, іздеу. Осыған басамыз. Өзіміздің целевой аудиториямызды іздейміз, бізге керек адамдарды. Ол үшін мына браузерға мен жазам. Шымкенттегі сайттарды жазамын. Шымкент форум мысалы жаздым. Мінекей шықты, таңдаймын. 44,9 подписчигі бар. Осыны басамын. Адамдарға подписаться ету үшін мынандай парақша ашылады. Осыларға подписаться етеміз. Міне былай. Осы көкті басқан кезде біз осы адамдарға жазыламыз. Олар бізге, біз оларға, біз жаз, бізге жазылуына запрос жібереміз, иә? Осылай запрос жасайсыздар. Міне, мынау алдында 64 еді, 76. Біз 12 адам қостық. Көрдіңіз ғой, бір подписчик, бір адам бізге, біздің дружбамызды қабылдады. Ақниет Ділдәхан. Осы подписчиктарды біз санын көбейтуіміз керек, фото қоюымыз керек және подписчиктарды өзімізге целевая аудитория жинауымыз керек. Бұны жасау қиын емес екенін көрдіңіздер, иә?